Ассаламу алейкум. Бүгін оңтүстік Кореяның Сеул қаласында 7 ай бойы қатерлі ми ісік аурумен емделіп жатқан қазақстандық 7 жастағы Мариямның жағдайын білуге келдік. Баласын өміріне алаңдаған ана күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айрылған. Ана жүрегі не дейді? Бірге тыңдайық. Күнде-күнде енді Аллаға шүкір, намазым бар. Дұғанды тілеп отырмын, қызым жақсы екен деп. Ең бірінші сұрайтын мен мұсылман бауырлардан бірінші дұға. Көп дұғасы қабыл деп айтады ғой енді қазақта. Сол енді дұға тілеп одан кейін шамаларымызға көмектесесіз. Қанша жиналса да біз шүкір дейміз. Алдымен қызы үшін халықтан ақша емес, дұға сұраған Алтынай бізді таңғалдырды. Мариям Алмас қызы оңтүстік Кореяға 2020 жылы қазан айында келген. 7 ай бойы өте сирек кездесетін қатерлі ми ісік ауруымен күресіп келе жатқан Мариям бұл ауруханада ем қабылдап жатқан жалғыз қазақстандық. Анасы Алтынай бұл бізге Құдайдың берген сынағы. Сынақтың артында жақсы күндер бар деп көзіне жас алды. Ана жүрегі қызын жазылып кетуіне сенеді. Ол үшін халықтың қолдауы қажет. Енді балам ауырмақтырда енді кейде үшін айтсаға, өлесі қалай болсында бәрі біздің отбасымызға келді деп осынақты. Жәрі екен, шыдаймыз енді Аллах берген екен, ар жағында сынақтың артында үлкен көлімізді бар, бір жеңілдік бар деп айтады ғой. Кәріс дәрігерлеріне сенім білдірген әкесі Алмас, баласын емі үшін қолындағы бар дүниесін сатқан. 80 мың ақш доллары тұратын Мариямның еміне қазіргі таңда 21 мың ақш доллар жиналған. Қалған 59 мың ақш долларын жинау үшін анасы Алтынай халықтан көмек сұрауға мәжбір. Халықтан жанашыр жандардан қызым үшін көмек сұраймыз. Енді Кореяда да қазақтар бар ғой енді. Қандастарымыз, бауырларымыз, ең бастысы енді мұсылмандар ғой, мұсылмандар көмектесу керек деп айтады ғой, бауыр ғой бір біріне. Енді олар да ата ана, оларда да бала бар, оларда да жүрек бар, оларда мен түсінеді деп ойлаймын. Маған ыңғайсыз шын айтсам өстіп ақша сұрап отырған қазірі қиын. Бірақ бала қайда бармайсың, не істемейсің, намысыңды да бәрін қиясың. Мынау выписка біздің ана Астана мен балада ана мен балада жатқан кезде берілді осы 2020 жылы қазан айында. Міне біздің диагноз қойылған атро атипичная тератоидная опухоль деп тұр. Міне аурухана үлкен болғанымен екі ақ жеделсаты жұмыс істеп тұр. Келушілер көп. Болған кептеліске байланысты профессормен болатын сұхбатқа үлгермей қалдық. Жергілікті кәріс дәрігерлері келесі айда Мариямға ең үлкен химия жасамақ. Ал қазақстандық дәрігерлер Мариямды елге оралғанын күтіп тұр. Ол Қазақстанға барған уақытта оған бас сүйегін қайта қалпына келтіру отасы жасалмақ. Қатерлі ми ісік ауруы. Ия, бұл аурумен ешкім аурумасын, аналар балам деп жыламасын. Қазіргі таңда Мариямды оңтүстік Кореядағы ең білікті профессорлар өз бақылауына алған. Аптасына бір рет қатаң тексеруден өтеді. Мариямның емін ары қарай жалғастыру үшін аурухана қаражаттарын келесі айда толық төлем жасау қажет. Құрметті жақсылықта жарысатын жақсыларым, әрқайсымыз қолдан келгенше қолдауды көрсетейік. Сіздің жасап жатқан азғантай садақаңыз мына әлемді өзгертпесе де, осы Мариямның өмірін өзгертері анық.